Баспаналы болғандардың арасында көппалалы, ерекше бала тәрбиелеп отырған және толық емес отбасылар мен жетімдер бар. Солардың бірі ғұмырының 25 жылын құқық қорғау саласына арнаған Әміре Жангереев. Азамат 16 жыл үй алу кезегінде тұрған. Осы күнді мен 16 жыл бойы күткенмін осы үйді кезекте тұрып. Бүгінен соған мынау облыстың басшысы Серік Жамбыл Шапкин бастаған оны қалалық әкімі Кейкен Мырзаменен қазір осы бірге кілтімізді ашып кіріп тұрмыз. Қуанышымызда шек жоқ. Алла разы болсын, рахмет деймін ол азаматтарға, елімізді басқарып жүрген, осылай халқын қуантып отқан, адал қызмет жасап жүрген. Мен өзім 25 жыл ішкі істер саласынан шыққан ветеранмын. Жаңа пәтер қуанышы кең, жақсы жарқырап тұрған. Рахмет тағы да. Қала күніне орай әлеуметтік осал топтағы 130 отбасыға жаңа пәтер кілттері табыс етілді. Қазір баспана кезеңінде 21 мыңнан астам азамат тұр. Қала билігінің айтуынша тұрғындарға үй беру кезең-кезеңімен жүзеге асады. 5 категория болса соның осы бүгінгі беріліп отқанымыз басымдылық осал топ аз қамтылған отбасыларға көп балаларға беріп жатырмыз. Осындай жұмыстар алғай жалғасын табады, себебі Самал ықшам ауданында және Береке ықшам ауданында биылғы жыл соңына дейін қолданысқа берілетін пәтерлеріміздің құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Осы көп ұзатпай осы қараша желтоқсан айларында тағы да бірнеше тұрғындарымызға осындай пәтер кілтін табыстаймыз деген жоспарымыз бар. Жыл басынан бері апатты деп танылған 67 үй тапсырылды. Сондай-ақ әлеуметтік осал топтағы 132 отбасыға пәтер кілті табысталған. Одан бөлек өткен жылдан бері өңірде дәрігерлер мен жастарға арналған арнайы бағдарлама қолға алынды. Лаура Кесметова, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.